бізде бір видеоның үстінде жазуы көреміз, оны жасау үшін папкаға басамыз, одан кейін өз видеомызды аламыз. Мысалы, менде рабочий ішінде видео жүремін, мысалы, веб-мани қалай тіркейді деген алып көрейік, открыть басамыз. Осылай шығу керек. Қай жерге жазу жазғым келеді, сол жерге алып келесіз. Енді көбіміз барлық жерге жазу жазғымыз келеді. Выставка дегенге кіреміз. Видео дорожка деген болады, үстіне басамыз. Осы жерге выставка текстовой медиафайл деген бар. Осы жерге жазуымызды жазамыз. Мысал ретінде біліп жүремін деп жаздық. Міне осы жерге жанына алып келеміз. Біліп жүремін түрін ауыстыруға болады. Осындай мысалы өзіңіз қалай ойынша жасайсыз. Размерін ауыстыруға болады, 20, міне, акулем, цветін ауыстыруға болады, яғни түсін, міне, түрі бар, түсі, яғни өз қалуыңыз бойынша жасайсыз. Міне, осылай шығып тұр, қазір біз оны акулем, міне, осының үстіне басса, міне, осы жерде шығады, міне, қай жерде өзіңіз жасауға болады, қалай көрініп тұрады, масштаб міне бейтесіздер, міне, көріңіз ма? Осылай болып тұрады. Тен деген жерге кіреміз, міне тен деп тұрады осылай. Включить тен деп галочка қоямыз, міне көріп отырсыздар. Әдемі шығады. Яғни ол көлеңке десек болады қазақша. Міне осылай өз фантазияңызбен жасай беруге болады. Размыть тени, міне көріп отырсыздар. Яғни әдемі шығады. Болды, бәрін қарап болғаннан кейін енді жауып тастаймыз. Болды. Осыны өз қалауыңыз бойынша алып келесіз. Мышканы басып тұрамыз сол жағын. Міне осындай жерге дейін болады. Не де болса осыны көбіне қойыңыз. Жазуды қалай өшіреді деген сұрақ туындаса, мышканың оң жақ батырмасын басамыз. Міне удалить деген бар. Егер сіз байқамай өшіріп тастасаңыз, Ctrl Z деген кнопканы басасыз. Міне онда сізде клавиатураның сол жағында болады. Ctrl Z. Экранда көресіз қай кнопка екенін. Сізге жазудың прозрачностын өзгертуге болады. Мен қазір 100% да тұр. Мен төменге түссек, мен көріп отырсыздар, түсі өзгеріп тұрады. Одан сайын, яғни көрінбей кетеді. Неге болса 100%-ға қоямыз, яғни көзге көрініп тұрады. Libo.ru сайтында әдемі жазулар алуға болады. Мысалы, бір жазуда жазып көрейік. Яғни видеомызға соны саламыз. Біліп жүремін деп алдық, create logo басамыз. Жүктеп аламыз. Болды, загрузки папкада енді Sony VX программасына кіріп қайтып выставка дейміз, видео дорожка дейміз, осы открыть дейміз, дәл банағдай, яғни видеомызды алғандай, загрузкидің ішінде менде, міне, көріп отырсыз, міне жазу қосылды, осы жерде көреміз, міне, енді осыны кішірейту үшін осыны басамыз, міне көріп отырсыздар, панорирование и обрезка событий деген, осы жерге широка соотношение сторон для ТВ деген бар, яғни ол телевизорге сәйкес қылдырып тұр міне. Өздеріңіз осылай-осылай басып тұрып, мышканың сол жағымен алып келесіздер. Сау болыңыздар достар, біліп жүремін каналына жазыңыздар, лайк басып қойыңыздар, біз сіздерге қатты риза боламыз. Және де тағы да бір өтініш, біздің каналды достарыңызға айта жүріңіздер, себебі олар өз сұрақтарына біздің каналдан жауабын табу мүмкін.